Армысыздар, эфирде InvestTime бағдарламасы студияда Маншук Мақсұтқызы. Осы саладағы соңғы жаңалықтар мен елдегі инвестициялық ахуал жөнінде баяндаймыз. Назарларыңыз бізде болсын. Қытайлық инвесторлар Қазақстанда зауыт ашып, энергетикалық жобаларға қаржы құюға ниетті. Сондай-ақ көп ұзамай екі жел электростанциясын қосуға уәде беріп отыр. Президент өткен аптада Қытайға табан тіреген еді. Шекара сыртындағы бұл сапарда қазақ үшін табысты болып, келелі келіссөздер келісімге ұласты. Әу баста Ханьян провинциясын мемлекет басшысы Баос Азия форумына қатысу үшін барған. Мінберге шығып қазір жаһандағы геосаясат теңселіп тұр. Осыдан экономикада тұрақсыз деді. Оның үстіне алпауыт мемлекеттер бір-бірімен қырғи қабақ болып, сауда қатынасын әбден шиеленістіріп жіберді. Ал өзгелерді импорттық тауарлардың жолын бөгеумен әлек, осының бәрін бағамдап бақылаған қалталы инвесторлар енді экономиканы қаржыландыруға құлықсыз. Президент дамудың жаңа парадигмасын ұсынды. Тоқаевтың бастамасы әлемдегі инвестициялық әлеуетке қалай әсер етеді? Қытайлық кәсіпорындар қандай жобаға қызығушылық танытты? Тілшіміз тарқатады. Иә, мемлекет мезірет танытса, шетелдік инвесторлар түрлі бастамаларды қаржыландыруға, елімізде зауыттар ашуға ниетті. Бұл жайлы президенттің Қытайдағы жұмыс сапары аясында өткен іскерлік кездесулерде айтылды. Онда әлемнің алпауыт компаниялары Қазақстанда жүзеге асырылатын жобаларын таныстырды. Инвесторлар Қазақ даласына қадам басса, кей қордаланған түйткілдің түйіні тарқауы мүмкін. Мұны BOAO-дағы басқосуда мемлекет басшысы айтты. Kazakhstan is a leading producer of wheat. Орталық Азияда бидай өндіру бойынша жетекші ел саналатын Қазақстан өзінің ауыл шаруашылығы саласындағы әлеуетін жаһандық азық-түлік тұрақтылығын қамтамасыз ету үшін пайдалануға ниетті. Біз мақсатты бағдарламалар жасау, бірлескен агроинновациялық орталықтар құру және инновациялық технологиялар трансферті арқылы халықаралық ынтымақтастықты нығайтуға тиіспіз. Ол үшін күш жұмылдыруымыз керек. Сондай-ақ тараптар бұған дейінгі уағдаласқан жұмыстар жайында талқылады. Мәселен, Спик компаниясы жел электростанциясын салады. Олар бұл бастамаға 1 миллиард доллардан асатын инвестиция құйған. Жобаның қуаттылығы 1 гигаватқа жетіп жығылады. Сонымен қатар елде ауқымды гидроэнергетикалық жобалар мен бу газ турбиналарын салу перспективасын зерттеуге ынталы. Қазіргі таңда біз қуаттылығын 1 гигаватт жел электростанциясын Спик компаниясымен жүзеге асырудамыз. 500 мегаватт Жамбыл облысында, тағы 500 мегаватт Павлодар облысында, Екібастұз қаласында. Сондай-ақ Сани Групп компаниясы біздің жобамызға тиісті құрал жабдықтарды жіберетін болады. Бұл жобалар 2027-2028 жылдары жүзеге іске қосамыз. Иә, бұл үлкімді істің игілігін көретін күн жақын. Сондай-ақ алдағы уақытта елімізде қытайлық Сани Групп компаниясы да өз зауытының құрылысын бастауға ниетті. Онда жаңартылатын энергия көздеріне арналған мұнара, қалақ және гондола құрастырылады деген меже бар. Қазір екі тарап бұл бойынша келіссөздер жүргізуде. Мәміле жасай алса, корпорация іске көп ұзамай кіріседі. Өткен аптадағы Қазақ басшысының сапарында осы ортақ келісім туралы компания өкілдерімен кездесу ұйымдастырылды. Білуімше, Қазақстандағы жел электр станциясының құрылысы жазда басталады. Сол уақытқа дейін керек жарақпен түгел қамтамасыз етуге дайынбыз. Оның үстіне елдеріңізде өндіріс орнын ашқымыз келетін президентке айттым. Ол біздің ұсынысымызды қолдады. Сондай-ақ кәсіпорын елімізде аймақтық R&D орталығын ашуы мүмкін. Бұл нысан компанияның Еуразиялық экономикалық одақ нарығындағы қызметін ілгерілетуге септігін тигізеді. Одан бөлек кездесуде екі елдің компанияларының транспорт пен логистика саласындағы біріккен жобалары да талқыланды. Келіссөздер сәтті жүзеге асса, Қазақ даласына қомақты инвестиция тартылады. Жиын соңында президент компания басшыларын Астана халықаралық форумына қатысуға шақырды. Шерния Жалғасбекұлы, Ержан Қанапияұлы, Дулат Ентебеков, 24 кезет. Алайда инвестиция саласына тек жаһандық мәселелер ғана әсер етпейді. Шағын өңірлік жобаларда ел экономикасы үшін аса маңызды. Сондықтан жергілікті әкімдіктердің осы саладағы жұмысы өңірге тартылған инвестиция көлемімен өлшенеді. Бүгін біз Жамбыл облысындағы инвестициялық ахуал төңірегінде әңгіме қозғаймыз. Ол үшін студиямызға облыс әкімінің орынбасары Әбілхайыр Ғалымұлы Тамабек келді. Кеш жарық. Әңгіменің басын өткен жылдың қорытындыларымен бастасақ, өңір жылды қалай қорытындылады? Жалпы
Жамбыл облысына инвестиция тарту мәселесінде былтырғы 2023 жылды жақсы аяқтады деп айтуға болады. Бізде енді осы жаққа келе жатқанда 3.90-ның қорытындысы болған, менің қолымда қазір ғана 4.90-ды айтты хабарласып. 3.90-ның қорытындысымен Жамбыл облысында шетелдік тікелей инвестициялар дейді. 92-де 98-де 2 миллион доллар тартылған. Ол яғни 2022 жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 4 есе көп. Ал бүгінгі жылдың қорытындысы шығып отырған ақпарат бойынша, жылдың қорытындысы бойынша 182.6 миллион доллар Жамбыл облысына тікелей шетелдік инвестициялар тартылды. Ал жалпы ішкі инвестицияларды айтатын болсақ, инвестицияға негізгі инвестицияға салынған капитал былтырғы жылдың қорытындысымен 517.2 миллиард теңгені құрады. Ол жерде ең ірі проекттерді айтатын болсақ, 13 негізгі жоба, бұл жерде 75.9 миллиард теңгеге жүзеге асты. Оның салдарынан нәтижесінде 550 жаңа жұмыс орны ашылды десек болады. Енді дегенмен де толығырақ ерекше жобаларға тоқталайықшы өңірдегі. Мүмкін биыл жүзеге асатын, немесе өткен жылы іске асып, қазір жұмыс істеп жатқан. Өткен жылы жүзеге асқан жобаларда мен мынау Суперфарм жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің жобасын айтатын едім. Ол негізгі 4-ші кезеңі ме, 5-ші кезеңі ме жүзеге асырды. Бұл жердің ерекшелігі, бұл Қазақстанда теңдесі жоқ. Мынау шприцтар бар ғой, медициналық шприцтарды шығарумен айналысатын зауытты құрды. Бұл зауыт негізінде мынау пандемия кезінде маска шығарумен айналысқан, яғни бетперделер шығарумен айналысса, кейіннен басқа да өнімдерін шығарып, былтырғы жылы мынау капельница дейді, дәрі тамызатын, одан кейін шприц өнімдерін шығарды. Биылғы жылға да оның үлкен жоспары бар, яғни зауыттың 6-7 кезеңін жүзеге асырамын. Биылғы 1-ші мамыр айының 1 күні зауыттың құрылысын аяқтаймын, одан кейін күзде бұйырса іске қосам деп отыр. Оның ерекшелігі, бұл онкологиялық препарат шығарамын дейді. Екінші зауыттың құрылысы, бұл инсулин, яғни қант диабетіне арналған инсулиндерді шығарамын дейді. Бұл орта Қазақстан ғана емес, Орта Азияда жоқ теңдессіз бір проект деп айтуға болады. Сонымен қатар былтырғы жылғы енді жүзеге асқан үлкен жобалардың ішінен 50 миллиард теңгеге жоспарланған, жобалық құны 50 миллиард теңге болатын Шоқпар жел электр станциясын айтуға болады. Бұл Сарысу ауданында жүзеге асты. Енді биылғы жылда да үлкен шетелдік инвестициялар бар, ішкі инвестициялар бар, үлкен жобаларды жүзеге асыру жоспарлап отырмыз. Оның ішінде мынау Кордсем дейді, Қордай ауданындағы сингапурлық компанияның салып жатқан зауыты биыл бұйырса іске қосылады. Ол цемент шығарумен айналысатын болады. Одан кейінгі Жамбыл облысында биылғы өзіміздің жоспарлап, яғни ден қойып отырған мәселелеріміз мынау су үнемдеу технологияларын шығару. Яғни былтырғы жыл білесіздер, Жамбыл облысында құрғақшылықтан өте қатты зардап шекті. Бірнеше мың гектар жерлер мынау бүлініп кетті. Оның мемлекет тарапынан миллиардтар бөлініп, оның шығынын өтеп берді шаруалар үшін. Осы мәселелердің алдын алу үшін қазіргі таңда Қытай және түрік компанияларымен 6 жоба жасап отырмыз. Алғашқы дені мынау Қытайдың тамшылатып суару компаниясы Қазақстанға келіп, Тараз қаласында қазіргі бүкіл құрал жабдықтарын бәрін алып келіп қойды. 3.2 миллион доллар инвестицияға бірінші өнімін бір ай көлемінде шығарады. Яғни Тараз қаласында тамшылатып суару технологиялар шығарады. Тура сондай мынау бетон төсегіш дейді, латоктар ғой, соны қытайлық компания келді, ол да құрал жабдықтарын алып келіп жатыр. Қазір мынау Алматы қаласындағы сақтау қоймаларында тұр. Бір 10 күн, 2 аптаның төңірегінде Тараз қаласына келіп құрал жабдықтарын қояды. Ол да өзімнің өнімімді 1-1.5 айда шығарам деп отыр. Сондай тура сондай жаңбырлатып суару технологиялары бұл түріктің Атлантис компаниясымен қазір инвестициялық виза алып беріп, жерін белгілеп, ол кісілерге өткенде наурыздың 20-сы күні жерін таныстырдық. Тура сондай мынау Жамбыл облысында орналасқан Жібек жолы экономикалық аймағында Вадар Қытайдың компаниясы су үнемдеу технологияларын, яғни жаңбырлатып суару технологияларын шығарам деп отыр. Жобалық құны 30 миллион доллар.
Яғни биылғы үлкен өнеркәсіп саласынан бөлек ауыл шаруашылық саласындағы ден қойып отырған қызықты жобаларымыз осы су үнемдеу технологияларына қатысты болып отыр. Өте жақсы, өзіңіз атап кеткен жобалардың біріне біздің меншікті тілшілеріміз барып, міндетті түрде өндіріспен танысып, материал дайындайтын болады. Дегенмен де, қазіргі таңдағы кедергілерге тоқталайықшы. Негізінен осы өңірге келген инвестор қандай кедергілерге тап болып жатыр? Негізгі инвесторлардың тап болатыны бұл жер мәселесі. Одан кейін нау, егер де пайдалы қазбалар өндейтін өнеркәсіп ашам десе, оның лицензиясы нау, барлауға лицензия алу керек, одан өндіруге лицензия алу керек. Одан кейін нау, мемлекеттік аппараттың кейбір бюрократиялық мәселелері нау, құжатпен сандалтады деген сияқты бірнеше мәселелер бар. Сонымен қатар, ал ішкі инвестицияларға келетін кедергілер арзан қаржының жоқтығы деп айтсақ болады. Себебі нау, әсіресе ауыл шаруашылық саласында біз енді Жамбыл облысына аграрлы индустриалды өңір болғаннан кейін индустриалды салаға жылдан жылға инвестиция көлемі артып келе жатыр. Ал аграрлық салаға болса инвестиция көлемі жоқ. Себебі шаруалар айналысқысы келеді, үлкен жобалар жасағысы келеді, бірақ та арзан жеңіл қаржының тапшылығынан көптеген мақсаттарын ойға асыра алмай қалады. Сол себепті қаржы институттарына, даму институттары бұл шаруаларға келетін инвесторларға бірінші кезде ұзақ мерзімді пайыздық мөлшерлемесі аз, арзан қаржы берсе деген ойымыз. Ал мынау жер беру мәселесі, лицензиялы мәселесі тарапынан бұл әкімдіктің өзінің құзыреті. Біз бұл мәселенің барлығын инвесторлармен аптасына бірнеше кездесулерде талқылап отырмыз. Сонымен қатар өзіміз мониторинг, зерделеу жұмыстарын жүргізіп отырмыз. Кімде қандай проблемалық мәселелері бар, соны шешу жолдарымен айналысып отырмыз. Тек өзіміздің деңгейде ғана емес, бір ғана мысал айтып кетейін. Қазір үкімет деңгейінде мынау инвестициялық штаб деген бар. Президент өзінің жарлығымен бұл штабқа ерекше құзырет берді. Бұл штабтың төрағасы кез келген саяси мемлекеттік қызметкерді, егер де штабтың тапсырмасын орындамайтын болса, жұмыстан алу туралы президентке ұсыныс енгізетін құзыреті бар. Бұның басшысы Роман Васильевич Скляр сол алдыңғы екі апта бұрын Жамбыл облысының инвестициялық мәселелерін тыңдады. Сол жерде біз негізгі мысалға біз жоспарлаудан бастап жүзеге асқан инвестициялық проблемалар, жобалар жүзеге асқаннан болды деп санамауымыз керек. Ол керек болса жүзеге асып қойғаннан кейін де проблемалық мәселелермен кездеседі. Сондай жобаны өндірген тауарын өткізуге алмай қалады. Мысалға бір ғана мысал, сол инвестициялық штабта көтерілген мәселе Тараз металлургиялық завод. Бұл электродтық масса шығарады. Оны негізгі тұтынушысы мынау Ақсу мен Ақтөбедегі ферросплав қорыту комбинаттары, зауыттары. Олар бұған дейін алып келген, одан кейін Қытайдан арзан электрод масса шыққаннан кейін Қытайдан алып бастаған. Бізге мәселесін көтерді, біз инвестициялық штабта оны көтердік. Инвестициялық штаб жаңағы өнеркәсіп құрылыс министрлігіне тапсырма берді. Мынау инвестордың мәселесімен тікелей айналысып проблемасын шешу. Шетелден келетіндердің салығын көбейту, ішкі нені байланыстырып бір-бірімен әріптестік байланысты ары қарай нығайту деген сияқты. Екінші мәселе жаңағы айтып кеткен Суперфарм компаниясы. 21-ші жылдан бері мынау денсаулық министрлігі тарапынан бірыңғай дистрибьютор деген бар. Мынау біздің медициналық ұйымдар солардың жаңағы ұйымдардан, бірыңғай дистрибьюторлыққа кірген ұйымдардан тікелей өнімдерін алады. Ал мынау теңдесі жоқ проект деп жатқан Суперфармымыз мысалға сол бірыңғай дистрибьюторлыққа тізіміне енбеген. 21 жылдан бері бірнеше рет өтініш білдірген. Соны екі апта бұрын көтердік. Роман Васильевич Склярдың хаттамасы шықты, жаңа инвест штабтың хаттамасы. Бірінші маусымға дейін денсаулық сақтау министрлігіне енгізу мәселесін қарастырсын деген сияқты. Тура осындай жобалар мысалға біз өзімізге қатысты емес, республикалық деңгейде шешу керек мәселелерді де осылай ары қарай сүйемелдейтін боламыз. Өте керемет. Енді мынау шетелдегі мекемелер, орталық және аймақтағы жаңағы аймақтардың арасында тығыз байланыс орнату үшін қандай шаралар қолға алынуда? Енді біз мынау инвестициялық потенциалы әр өңірдің әртүрлі. Ол жерде мысалға өзінің қажет деген инвестициялық жобалары болады. Одан кейін ары қарай оны таныстыру керек. Жайдан жай сендегі мүмкіндіктерді ешкім білмейді ғой. Біз қазір тауашылық жобалардың барлығын тіздік. Нишевый проект. Соның барлығын қазір бір тізімін жасадық та, Қазақ инвест бар,
ұлттық компаниясына, акционерлік қоғам. Соған бердік. Оның әр мемлекетте өзінің өкілдері бар. Сол өкілдер арқылы біздің Жамбыл облысының потенциалын, мүмкіндіктерін, қажеттіліктерін, қандай жоба ашуға болатын жағдайлардың барлығын беріп, қай жерде қандай пайдалы қазбалар бар, қандай ауыл шаруашылық саласында өндіріс орындарын ашуға болады деген мәселелерін бәрін жинақтап, сол арқылы таратып жатырмыз қазіргі таңда. Президент өзінің сөзінде 50 миллион доллардан астам қаржы құйған инвесторға бір терезе қағидаты бойынша қолдау көрсетуді тапсырған болатын. Қателеспесем. Осы бір терезе қағидаты, осы инвестиция мәселесінде ол қалай жүзеге асады? Бұл енді бір терезе қағидаты деген мәселе жалпы инвесторларды сандалтпаңдар деген ұсыныс қой президенттің тапсырмасы деп қабылдауымыз керек. Яғни жаңағы инвестордың жобал өндіріс орнын жоспарлаудан бастап аяқталғанға дейін, яғни жүзеге асырғанға дейінгі процестердің барлығы мемлекет тарапынан сүйемелдеу керек. Яғни қай жерде бір проблемалық мәселелер, мысалы жерді алудан басталады, жердің жобалық схемасы жасалынады, одан мемлекеттік акт алынады, одан кейін ары қарай құрылысқа техникалық тапсырыс алады, одан кейін жобалық сметалық құжаттамасын дайындайды, ары қарай мемлекеттік органдардың келісімдері бар деген сияқты мәселелерде мысалы 2-3 жылға дейін уақыт алады да, мемлекеттік аппараттың бюрократиясынан кейін, шаршағаннан кейін, әсіресе шетелдік инвесторлар, олар бұндай мәселелермен енді өз мемлекеттерінде тікелей бетпе-бет келмегеннен кейін бір бұны дұрыс емес нәрсе деп санап, яғни бұл мемлекеттің өзінің проблемалық мәселелер көп екен деп жобалысынан айнып қалатын жағдай болады. Яғни үлкен инвестицияны алып келіп жатқан азаматтардың барлығын мемлекеттік орган сүйемелдеп жүріп, ешқана бюрократиясыз бітіріп беру деп түсінем өзім. Яғни ол жаңағы айтып кеттім, тек қана бітіріп болғаннан кейін де ары қарай сүйемелдеу керек. Ол бітіргеннен кейін де жаңағы отандық өндіріс мәселесінен басқа оның тауарын сатып алу кәсіпорындары тарапынан да бір кедергілерге ұшырауы мүмкін. Мемлекеттік орган оны үнемі сүйемелдеп көмек көрсетіп отыру қажет деп санаймын. Өте жақсы. Ендіше әңгімемізді осы жерден тәмамдайық. Біз уақытымыз шектеулі. Сізге уақыт бөліп, сонау Тараздан бізге ат терлетіп келгеніңіз үшін көп рахмет білдіреміз. Істеріңізге тек сәттілік тілейміз. Естеріңізге салайық, бүгін біздің студиямызда қонақта Жамбыл облысы әкімінің орынбасары Әбілхайыр Ғалымұлы Тамабек болды. Біз бағдарламамызды жалғастырамыз. Жамбыл облысында жылына 250 миллион дана шприц өндіруге қауқарлы зауыт бар. Инвестициялық жоба құны 5 миллион доллар. Фармацевтикалық зауытта шприцпен қатар хирургиялық киімдер жиынтығы, медициналық халаттар мен бетперделер шығарылады. Компания алдағы жылдары ел нарығын толықтай отандық өз өнімімен қамтамасыз етуді жоспарлап отыр. Толығырақ тілші материалында. Елдегі ең ауқымды фармацевтикалық өндірістің бірі Айша Биба ауылында 2011 жылы жұмысын бастады. Обаста тауардың 10 шақты түрін шығарған зауыт қазір 300-ден аса медициналық бұйым өндіреді. Олардың арасында хирургиялық, бірреттік стерилді және стерилді емес киімдер, медициналық халаттар мен бетперделер және құрал жабдықтар жиынтығы бар. Тігін цехында 40 жұмысшы орналасқан, әрқайсының тәуліктік нормасы бұл минималды 360-640 дана өнімдер. Біздің зауыттың өзінде медициналық халаттардың 4 түрі өндіріледі. Олардың ішінде қалыңдығына, өлшеміне байланысты олардың 12-сі шығарылады. Инвестициялық жоба 600-ден аса жергілікті тұрғынды жұмыспен қамтып отыр, жылына 300 миллион дана өнім шығарады. Оның басым бөлігі бірреттік шприцтер. Біз қазір система, яғни қан құюға арналған жүйелерді шығаратын цехта тұрмыз. Бұл цех 80%-ке автоматтандырылған, қондырғылармен жабдықталған. Соның есебінен тәулігіне 100 мың дана мынадай өнімдерді шығарып отыр. Серіктестік 2020 жылы қарапайым заттар экономикасы бағдарламасымен 995 миллион теңге несие алды. Оған қоса өндірістің әлеуетін арттыру үшін 4 миллиард теңгеден аса инвестиция салынды. Соның арқасында зауыт өнімінің шикізатын өздері шығарып отыр. Бастапқы кезде шикізаттың бәрін Қытайдан, Ресейден немесе мынау шетелдерден, жақын тұрған шетелдерден алатынбыз. Қазір мынау тоқымалы матаның өзіміз шығаратын болдық. Шприцтің инесін шығаратын оборудование алып, соны жинап осы жылдың аяғына дейін іске асырамыз.
Кәсіпорын басшылығы биыл тағы бір кешеннің құрылысын аяқтамақ, ол шығаратын бұйымдардың түрлерін арттырып, жоба қуаттылығын еселеуге мүмкіндік бермек. Өндіріс басшылығы алдағы уақытта онкологиялық ауруларға қарсы дәрі-дәрмекті де шығаруды жоспарлап отыр. Мерей Байет, Тимур Сүйлхан, Елдар Байділда, арнайы Invest Time үшін. Алматы облысына алдағы 3 жылда 4,1 триллион теңге инвестиция тарту жоспарланып отыр. Оның жартысы шетел инвестициясы болады деген болжам бар. Өңірде қолайлы инвестициялық ахуал қалыптастыру үшін 4 индустриялық аймақ құрылды. Биылдың өзінде өңірде құны 473 миллиард теңге болатын 55 жоба жүзеге асады. Сол арқылы 5000 жұмыс орны ашылуы мүмкін. Алматы демекші, енді Тау-кен жабдықтары өз елімізде жасалады. Осы салаға қажетті құралдардың біразын Wire Minerals Қазақстан компаниясы шығарады. Өндіріс орны осыдан 2 жыл бұрын Алматыда қызмет көрсету орталығын ашқан. Қазір табысты жұмыс істеп жатыр, мұнда Тау-кен байыту секторында қолданылатын техникалық қосалқы бөлшектерін ауыстырып құрастырып жөндеп береді. Wire Minerals жабдықтары Тау-кен өндірісінде бұрыннан қолданылады. Енді оның қызметі жергілікті кен орындары үшін қолжетімді бола түсті. Сервистік орталық Алматының индустриалдық аймағынан салынды. Мұнда пайдалы қазбаларды алуға қолданатын жабдықты резеңкемен қаптайды. Оған алдымен суға түсті пайдаланады. Одан кейін вулканизация процесінде автоклавты пешті іске қосады. Сонымен қатар орталық сорғы жабдықтарын, гидроциклон, футировка, илеуге арналған заттарды құрастырады. Wire Minerals является компанияның Тау-кен өндірісінде пайдалы қазбаларды өндіруде қолданылатын жабдықтар шығаруда мол тәжірибесі, озық технологиясы бар. Өнімнің түрі көп, көпшілігінің аналогы жоқ. Біздің қолымыздан шыққан заттар Тау-кен байыту саласында сұранысқа ие. Бастысы, біз құрал-жабдықтардың пайдалану мерзімін ұзартамыз. Мәселен, мына жабдықты резеңкемен қаптамаса, тесіліп, тез жарамсыз болып қалады. Ал Линатекс резеңкесімен қапталса, ұзаққа шыдайды. Орталықтың жоспарланған өндірістік қуаты жылына 600 дана өнім. Жобаға салынған жалпы инвестиция көлемі 1 миллиард 25 миллион теңге. Кәсіпорынның өзінде 60-қа жуық адам жұмыс істейді. Мамандарды Австралия, Түркия сияқты елдерден келіп оқытқан. На участке насосного оборудования. Біз сорғыны жинап жасап береміз. Қазіргі жергілікті кен орындары шетелден емес, бізден алып жатыр. Қосалқы бөлшектердің барлығы бар. Қажет болған жағдайда оны әлемнің кез келген жерінен алдыра аламыз. Қойманы да талапқа сай етіп жасадық. Қазір кәсіпорын өз елімізбен қоса Орталық Азиядағы Тау-кен кәсіпорындарына техникалық қызмет көрсетіп отыр. Айта кетейік, сервистік орталықтың ашылуына Қазақ Инвест ұлттық компаниясы қолдау көрсеткен. Британдық халықаралық компанияның 150 жылдан астам тарихы бар. Қарлығаш Қайпекова, Сұлтан Бейсекенов, Invest Time бағдарламасы үшін Алматыдан. Осымен тәмам, бізді әр аптаның бейсенбісінде 24 KZ арнасынан күтіңіздер. Аман сау болыңыздар.